Смита постараюсь побыстрее. JS, DOM, 3D. В общем, нормально, любой элемент, который текст хлаву говорит, лорем там, что если отсюда. Параграф после, див после, скриптик. Битва вас нарем, сам ID верху я с нормально на себе берем, ID тень, my div тип, консоль лог, хладедок, my div тень, шнега inner текст здесь нарем. Любой элемент, я на параграф после, не после, осы ашылады и жабылады ішінде текст болса, inner текст деп ала бересіңдер, ішіндегі 30 түсінікті. Үш енді. Inner текст деп былай ала бересіңдер, дұрыс қой? Бірақ инпуттардың несі басқа? Инпуттардың, мысалы бір инпут болады. Инпуттың несі текст, инпуттың тексті былай тұрмайды ғой сендерге. Бүйтіп ше, бүйтіп тұрмайды ғой инпуттың текст. Осылай тұрса ала берсеңдер inner текст. Инпуттың темасы басқа. Инпутта обычно value деген нәрсе бар, value. Value дейсіңдер бір нәрсе деп жазсаңдар, асы да асы деп жазсаңдар, ол жерде как инпуттың мағынасы соғып қалатын нәрсе. Түсінесің бе? Значит, біз inner text емес, значит, біз оны немен алу керекпіз? Value де арқылы алу керекпіз. Мен өшіріп тастайын. Инпутқа бір ID берейік. My input дей салайық. И my input-тың inner text десең, ол түсінбейді. Өйткені ол input элементтерін үйтіп алмайды. Бүйтсеңдер, түсінбейді. Мына жерге жазайық та, бүйтіп, иә, мәселе. Көрдің бе? Түсінбейді. Жазам, и бай. Бірінші жазып қою керек, потом істеу керек екен ғой. Бидекші, value дей салайықшы, value. Сразу жазылып тұрсын. Бұна жазылып тұрсын. Inner text дейм, түсінбейді, мына жазылып тұр, мына жерде көрсетілмейді. Оны сендер не деп алу керексіңдер, value деп алу керексіңдер. Сонда түсінді ме? Value дейсіңдер шығады. Мына түсінді ғой, иә? Басқа элементтерді inner text дейсің, input-тан тек value деп аласың ішіндегі затты. Енді мынау түсінді өшіріп тастайын. Мына чисто осыны ғана түсіндіру үшін ғана. Енді стильдермен ойнауға болады народ. Элементтің стильдарын, стильдарын емес, стильдарын да өзгерту болады. Жаңа көріндер ғой, любой нені аласың. Мысалы, дифті, май диф бар ма? Қараңдар, май диф дейсің, точка стайл дейсіңдер да, точка дейсіңдер да, любой затта не бар мысалы, стильда бізде. Қандай нелер бар? Бэкграунд колор деген бар ғой мысалы, иә? Именно JavaScript былай қара, логика мынандай. Біз бэкграунд колор деп жазамыз ғой, жаңа айттым ба? JavaScript-та тире деген жоқ, и каждый келесі сөз үлкен әріппен басталады. Правило. Background color red-терін істеді ме? Істеді, е? My div-қа. Істеді, е? Тағы қандай болуы мүмкін? Font size деуші едік қой біз бұрында. Дұрыс па? Значит, не дейсің? Font size дейсің. Үлкен әріппен. Мына жерге, там, мысалы, там 30 пиксель дейсің. Түсінесің ба? Любой стильде главное тире жоқ, келесі сөздер үлкен. Border radius деген бар ма мысалы? Border radius дейсің, не значит? Равно, там, қалай дедік біз? Ну, осы, мысалы, 10 пиксель дейді. Пиксельмен берсет қой, тоже. Ол үшін border керек, е? Border өзін жасау керек қой. My div style, точка border, тең, 1 px, solid, black деген секілді ма, білесе? Көрдіңдер ма? Border radius да істеп кетті, анау да істеп кетті. Мынаны түсініңдер, иә, стильді өзгерте бересіңдер қай қайтып. Но мен стильді айтқым келіп тұрған жоқ, мен ананы айтқым келіп тұр. Скажем, сенде бір неде, мында класс жоқ міне қараңдар. Давайте бүйтейік. Мына жерге бір стиль беріп қояды. Бүйтейік, жаңағы секілді. Көк деген класс кімде болады? Соған background color көк берейік. Бұл, дұрыс па? И color white берейік. Дайындап қойдық, иә, дайындап қойдық. Бірақ көк деген класс ешкімде жоқ. Мында да жоқ, дифта ешкім жоқ. Ешкім саған көк болып тұрған жоқ қазір. Біз не істей аламыз? Мына дифқа класс қоса аламыз. Бит аламыз. Жаңағы my дифқа, иә, my дифқа ID-мен аламыз да, соның класс name-ы тең дейміз да, көк дейміз. Автоматом не болады? My дифтің мынаған класс қосылады, соответственно, мына стиль оған беріліп қалады. Түсінесің ба? Көрдің ба? Элемент қайда кірсеңдер, my дифтің класы қосылып болды көк. Түсінікті, иә? Мынау оңай түрі. Когда класс жоқ кезінде класс қосып қаласың. Оңай түр. Келесі. Келесі бүйтсек болады. Мынандай зат болуы мүмкін еще нарды. Қараңдар. Мынаның бір проблемасы бар мынаны. Скажем, бізде екі класс бар, қараңдар. Көк деген класс бар и үлкен деген класс бар. Андай фонт сайз үлкен қылайық. Фонт сайз
font size, скажем, 30 пиксель деген, үлкен. То есть, кім текстін үлкен қылады, үлкен күлгісі келеді, үлкен деген класс қосады, кім көп қылғысы келеді, көп. Екеуінде қосу болады ғой, үлкен көп текст болу мүмкін, көп не болу. Онда бетесін дәрем, скажем, наған бір класс беріп қойық, үлкен деген класс беріп қойық. Қас қараймыз, үлкен болып тұр, бірақ көп болып тұрған жоқ. Дұрыс қой, пока үлкен болып тұр. Енді біз бейтсек, MyDiv класс нейм көк десек не болады? Екеу болмайды. Көк, ананы өсіріп тұрсайды. Біз айтып тұрмыз прям, MyDiv-тің классы енді көк болсын деп тұрмыз. Соответственно, мынау өшіп қалып жатыр да. Видите, иногда мынау не полезно, мына бүйтіп. Бар затын өшіріп тастап, новый қосып береді. Мынандай кезде біз былай жазбаймыз. Мынандай кезде біз не істейміз? Мынау бүйтіп қояйын. Өшіріп тастайды. Точка үлкенді өшіріп тастады. Дұрыс па? Енді шешімі қалай? Шешімі былай. Шешімі былай. Андайсет бар. MyDiv-тің бірінші класс лист деген нәрсе. Класс лист деген MyDiv-тің ішіндегі кластары. MyDiv-та кластар көп болуы мүмкін, мысалы. Үлкен. Үлкен қандай болуы мүмкін тағы да. Әдемі деген кластар кете берсін. Екі класс бере аламыз ғой. Неге? Дұрыс па? Класс лист деп мысалы қарасаңдар көріңдер ғой. Не береді қазір? Консоль лог. MyDiv-тің кластар тізімі деген сөз. Класс лист. Кластар тізімі. Қандай кластар бар MyDiv-та? Қандай кластар бар? Міне, үлкен, әдемі деген екі класы бар. Сөз сен бітесің. Окей дейсің. MyDiv класс листтің ішіне қос дейсің. Түсінесің ба? Ол тізімге тиіспейсің, солар тізімнің үстіне қос еще, қасына қос. Не қосасың? Көп қос. Сонда бар кластарына тиіспейді, қасына қосады еще бір класс. Обновляем. Үлкен көп болып кетті. Элементті қараймыз. Үлкен, әдемі, көп. Үш класс беріп тұр. Жоқ, правилым жазды. Мен мына жерде правилым жазып тұрмын тоже. Түсінесің ба? То есть, мынау прям өшіріп тастайды да басқа класс беріп тұр. А былай аккуратно жасауға болады. Тізімінің қасына қос деп. Енді мен бүйтіп аламын. MyDiv, класс лист, тізімінен өшіріп таста үлкенді деп айта аламын. Түсінесің ба? Үлкен деген класты өшіріп таста, көк деген класты қос деп. Сонда не қалады? Әдемі мен көк қана қалады. Сынасың ба? Қаспен ойнауға болады. Ол мен жаңа ана группаға түсіндірдім, андай бар ғой. Ночной режим, дневной режим деген болады, сайттарды көріңдер ма? Мынандай үстінде бір кнопка тұрады. Ночной режим деген басып алсаң, сен түнде кіріп отырсаң сайтқа, аппақ болып тұрған көз ауыртады ғой. Оны қараңғы қылып тастайды. Бэкграунд колы бәрін қараңғы қылып тастайды. Көзің ауырмасын деп. Дневной режим десең, аппақ қылып береді мынандай. Сол кезде как раз кнопканы басқанда класс өзгереді, біреулердің класс өзгереді. Класс өзгергенімен ана бір ақ цвет, қара цвет болып қалады. Кластардың стильдері дайын тұрады. Ночной деген классқа мынандай цветтер, дневной деген классқа мынандай цветтер деп тұрады. Кнопканы басқанда тек классты ғана өзгертіп тұрасыз. А стильдер уже дайын. Түсінесің ба қалай істеймін? Или андай болады, слабовидящий режим деген болады. Кнопканы басып қалсаңдар, класста үлкен болып кетеді сөздер. Көздері дұрыс көрмейтіндер үшін. Ондай қазір бәрі сайттарда болу керек. Ондай сайтта болмаса, слабовидящий режим деген темалар болмаса, онда Google сендердің сайттарын төмендетеді, рейтингін азайтады. На будущее білдір, SEO-ға қатты влияет. Сасын? Мынаны түсіндір ма? Сұрақ бар ма мына жерде? Класс листта? Жоқ, иә? Так, примерно бір... Ладно. Так, input ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун, ту-ту-ту-тун. Қаз бір секунд. Remove пен әтті көрсеттім. Тоғыл деген бар, оны ладно, потом көрсет салам. Нанда енді, кстати, народ, нанда бір ойын ойнауға болады қарандар енді. Тип ойын енді бір. Ойын деп айта алмаймын. Бізде нандай болсын. Мысалы, бізде бір дивка болсын. Ол дивкаға біз... Ну ладно, дивка болай берсін. Дивка болсын бір какой-то дивка дейсі ғой. Иә? Ішінде бір input болсын қасында. Type text болсын. Давайте бет дегенде. Дивкаға да ID берейік. Дивка дейсі ғой. Дивка дейсі ғой. ID, дивка. Мына жерге де ID берейік.
input ка десек кетерсің. И бір button болсын, button ға окей десек, окей емес или бедик, тік-тік-тік-тік-тік-тік бедик, color или бедик, цвет өзгерді дейк, цвет өзгерді, бойшына кетті. Смысл қандай? Смысл қандай? Біз нәжеге қаз бір цвет жазамыз, біз blue дейміз да, кнопын басқан кезде, мұна blue деген сөз, мұна дивкаға как background color болып қосын. Мына жерден алып, мұнаған как background color беріп стиль ретінде шығы. Е, сұрасын. Оны қалай істеуге болады? Во-первых, мынандай зат бар. Сендерде бір функция болады, скажем, скриптта, JavaScript-та бір функция болады. Осын көрсетейін де болып потом. Кетейік. Ұйықтайық ле. Мен ұйықтамай, мен сендер ұйықтап келдім. Бізде бір function болсын, change деген функция болсын. Короче, JavaScript-та андай нәрсе бар. Мына кнопын басқанда, мына функцияны шақыру үшін не істеу керек? Именно кнопка басқанда ғана функция шақырады. Олай шақырмайды. If деп па? HTML-а if деп ұрып отырсың. Мынандай нәрсе бар. On click деген нәрсе бар. On click тең и қандай функция шақырады? On click деген басқан кезде деген сөз, е? On click басқан кезде change деген функцияны шақыр деген тема. Сұрасың ба? Енді change не істейді? Change біту керек. Input ка дегеннің ішінен жаңағы value-ды алады. Input-та біз сөз жазамыз ғой, blue red деп. Соны алып алу керек та. Div-ға background color ретінде беру керек. Қалай істейміз? Let цвет тең. Get element by ID емес, сразу input ка, е? Input ка деген элементтің value-ын аламыз. Соны істейміз? Div-ға деген элементтің стиліне кіріп background color-ын алып, тең дейміз да цвет дейміз. Дұрыс па? Кайфе, көрейік. Обновляем. Blue. Red. Yellow. Базар жоқ. Со, өзім шошып кетті. Сиан деген цвет бар. Black деген бар. Кайфе. Input-ың ішінен value ретінде цвет алып алдыңдар да, жұлып алдыңдар да. Соны Div-ка деген ID ғой, мына элемент қой div-ка деген ID. Div-каның ішіне стиліне кіріп background color-ды өзгертіп сатық. Цвет мен әрі жазып тұрмын, міне black деп, blue мен жазам міне. Міне қара. B, L, U, E. Мына жерді бүйтіп. Мынау бар ғой. Сонымен төрт кнопын бассам, мынандай сөз жазылып қалады. Өзім жазам цветті, өзім таңдаймын. Том-то прикол. Блу деген цветтік. Нәжерге тең блу болып қалады ой, сонда мен жаздым өткен блу деп. Еще былай істеуге болады, народ қарандар. Мынау түсінікті ғой, е? Мынау түсінікті ғой. Есі че, көрінбесе келдім, көрсетем қалай жазатын. Қиын емес. Гүші мынандай зат бар еще. Имгі болсын. Имгі болсын, SRC-сы. Ана жігіт неме асығы батыр отыр. Отыр басығы асық. 8-7 кереміз. Менде жазы суреттер бар да. 4 сурет бар ма? Суретті ауыстырамыз қазір. 11-ге нан қасына суреттер қоямыз. Тим 1, тим 2, тимді. JPG-лар ма? Енді бейдейк. Нәжерге пока тим 1 беріп қойық. Тим 1 JPG беріп қойық. Дұрыс ба? Нәжерге видз беріп қойық ато слишком үлкен болып кетеді. Видз қалай? Скажем, 100 пиксель дейік лады. Input time, input ка бола берсін. Нау, img ға бетейік. Тоже ID берсі сар, тен. Img ка десалар, img ка. Input ка, img ка. Нәжеге цвет өзгерді емес, цвет өзгерді анжерді болғы. Нәжерде сурет өзгерді дейік. И change 2 деген функция жасайға, нау, change 2 өшірінде қойға. Жәлемі? Тағы да бір функция болады, change 2 деген. Сурет өзгерді. Енді прикол чем? Input ка тоже value аламыз ғой. Бірақ ол жерде біз уже не жазамыз? Міне түре. Нәжерге уже суретін ажызамыз. Team 2, Team 3 деп суретін ажызамыз. Точка JPG деп жазбай қойық, жәлемі? Оны өзіміз жасаймыз. Жәлемі? Суреттің атын жазамыз. И прикол құтындар, мұна сурет ауыз кету керек. Оны қалай істейміз? Input кадан суреттің атын аламыз, суреттің аты. Сурет аты дейін, жәлемі? И div кыға емес, img кыға уже стиль кіремейміз, не дейміз? SRC-сына кіреміз.
дұрыс қой, ә? SRC деген тоже бұлай. Сен стилді тоже осылай жазасың ғой, style равно деп. И ту SRC-ны тура солай жазасың, SRC равно деп. Или стиль қай келе, или SRC. SRC тең дейміз да, сурет аты дейсеңіз бұл. Точка, бірақ плюс, точка JPG. Точка JPG деп жазбай, өзі қойып берсін. Жарай ма? Дұрыс па? Обновляем. И дейміз, team. Екінші сурет өзгерді. Үшінші сурет өзгерді. Төртінші сурет өзгерді. Бесінші сурет менде жоқ десең, өзің білмейді ол жаза. Онда өзің или енгізесің полностью, бірақ қоспай. Или нетесің таң. Или битуге болады, пайде. JavaScript-та да нелер бар. Ана файл, оны ол кезде, знаешь, қалай істейді. Выберите файлмен істейсің ғой. Файлды лақтырғанда JavaScript-пен файлдың расширениесін алуға болады. А біз просто файл лақтырып отқан жоқпыз, просто атын жазып отырмыз. Сұрасың ба? Үйтіп біле алмайды ғой, атын мен біле қалмайды. Сен просто көрсетейін деген ғой, неше дұрыс істеуге болатын. Түсінікті ма? Ну, короче, осыны пока осылай тоқтатайын. Енді мынандай зат, видеоға да айтып қойын. Мен бүгін үлгермейтін шығармын. Ертең мен мынаның продолжениесін жазамын. Общий смысл түсінікті ғой, продолжение оңай бір. Тағы бір 15-20 минуттық видео болады. Түсіндіремін до конца мынаны, өйткені қазір көрмейміз. Түсіндіріп болғаннан кейін тағы видео түсіремін. То есть екі видео болады. Екінші видеода тапсырманы түсіндіремін, не болу керек. Тапсырманы түсіндіремін, осындай болу керек деп бәрін көрсетемін. Тапсырмаға максимально ұқсас бір нәрсе болып жасап көрсетемін. Ол тұрып тапсырманы келесі апта маған понедельник алып келесіңдер. Понедельник или суббота, сабақ қай күнде сол кезде. Мен де ойлаймын сөйтіп әдемі деп. Үй жұмысын маған алып келесіңдер, бүгінгідей 45 минут жазбайсыңдар, оны просто алып келіп маған защита істейсіңдер. Бірақ бір апта жазасыңдар. Басқа группа емес, өзім отырып жазамын. Өйткені неге өйтіп жатырмын, біз кешігіп жатырмыз. Сендерге ана жол бір апта бұрын сендерге ана нені бергенде юзерс деген тапсырма берген, сендер жасамай қойсыңдар көптерің. Сол үшін біз бір аптаға жарайды деп бір аптаға откладывать еттік та бүгін ғана жаздық. Сол үшін біз страшно кешігіп жатырмыз. Сол үшін екі видеоны өздерің қарайсыңдар да келесі аптаға маған дайын тапсырма алып келесіңдер. Защита істейміз. Сразу PHP бастап кетеміз. JavaScript-ке ары қарай қатты кіруге болады. Тағы бір ай отыруға болады. Бірақ бізге оған уақыт жоқ. Бізге PHP бастау керек үшін. Өйткені бізде тапсырма үш бар PHP-да. Midterm бар. Еще сессияның бар затын беріп тастау керек. Проект. Проект жасайсың. Өздерің любитесің.